Елбасының сыныптастары жиі бас қосып тұрады. Олар оқыған 10 жылдық мектеп қазір мұражайға айналған. Құрдастар сол жерге келіп, арқа жарқа әңгімелесіп, балалық дәуренді еске алады. Бұрыннан келген шаңғы жиі қалған сол, олардың барлығы жаңа салынған. Мына жерге таман, осы араға таман, қайсар деген үйде үлкен қарағаштар болатын ананда. Осыдан өрекін бәрдіға, ананда қарағаштар үлкен. Мектеп болған ұзыннан бұлай, ұзыннан ұзақ, құны онша үлкен емес, алтақ класс болады құл. Сонда мұны яғында екі класс, сонда ар жағында екеу, ана шетінде екеу, ортасында коридор болатын, үлкендігі осындай 4-5 метр. Ана ол кескамеге тұрған жерлерде шұңғыр болған. Неге екенін білмей, топырақ алған ғой дейді. Соған жағы секіріп, бұлай стенасымен жүгіретіміз 5-ші класта, 4-ші класта. Елбасының есел еңбегінің көрінген жасампаздығының жемісі. Жұмыс кестесінің тығыздығына байланысты, мемлекет басшысы осындай кездесулерге келе алмаса да, сәлем хат жолдап, телефонмен тілдесіп отырады екен. Ал достар араларынан шыққан елбасыдай айтулы тұлғаның амандығын тілеп, әрқашан ниеттестігін білдіреді. Елге деген жүрегі деген сол кезде ақ байқалатын. Ол кезде интернат, әлгі соғыстан келмей қалған балалар интернат оқиды, әкелері соғыстан келмей қалғандар. Сонда колхоздың поляларында жұмыс істейміз. Интернатқа тамақ керек қой. Картошкандай мындай жинаймыз. Сонда келе жатқанда Нұрсұлтан тұрып, әй балалар, қыздар, трактор келатыр. Не келатыр байқаңдар, аяқтарыңа бірдеме кіріп кетпесін. Сонда қамқоршылығы деген мен қазір ойлаймын, ол сол кезде қамқор болған адам мінекей, қазір де біздің қазағымызға қамқор болып келатыр деп. Учебный сектордың онда маңызы үлкен. Мына экран жасап қоямыз, ватман қағазынан фамилияны жазамыз, сабақты жазамыз, күнін жазамыз. Оны жазғандағы мақсатымыз, жасаған мақсатымыз. Әркім өзінің жолдастарының оқыған қалай екенін біліп отырады. Сол жағы мен бір күні геометриядан тригонометрия применяйын деп қиын жерінен үш алып қалдым. Сол үш алып қойып енді кім бұл елдің бәрі шығады, ештеңке жоқ. Сол жерде сөйтсе Нұрсұлтан келіп көріп та ананы экран істемейміз. Сол маған келіп шақырып алып, прошу бол, мына үші не сенің? Ай қалай енді үш? Үш жүз өмір болмайды дедім мен. Үш алып қалыпсың ғой, неден түсінбедің? Кәні отыр маған түсіндіріп берейін деп. Вот сондай қасиет сол кезде болатын. Осылайша сағынышты сәттерге саяхат жасаған сыныптастар, ұрпақтар сабақтастығының үлгісін көрсетті. Қатарластар сыр шертісіп, әуелете ән де шырқады. Елбасының достары Алтын Ұя мектебін аралап, көзге таныс, көңілге ыстық жәдігерлер көріп шықты. Біз президентті мақтамаймыз, президентпен мақтанамыз дейді олар.